Атбасар ауданында төтенше жағдай жарияланды. Өткен түні Жабай өзенінің осы ауданнан өтетін аумағының деңгейі күрт көтеріліп, қала су астында қалды. Судың деңгейі 7,2 метрге көтерілді. Мұндай көрсеткіш бұрын-соңды болмаған, дейді мамандар. Атбасардағы жағдай қиын. Жабай өзені арнасынан асып, ескі бөгетті толығымен су шайып кеткен. Онымен қоса 100-ден астам үй мен бір мектеп су астында қалды. Тағы 200-ге жуық баспана мен 2 мектепті су басу қаупі бар. 111 адам эвакуацияланды, оның 25-і бала. Жеке құрамның 400-ден астам маманы, жергілікті атқарушы органдар мен азаматтық қорғаудың 60-тан астам техникасы жұмылдырылды. Тасқынға қарсы жұмыстар жалғасуда. Қазір енді су ақырын былай өз арнасына қайтып атқан жайттер бақылап отырмыз. Бірақ та енді әлі қауіп бар дегенмен сондықтан бүкіл күшті жұмылдырып, қазір жұмыстар атқарылып атыр. Мынандай жаңағы инерттік материалымен осы аймақтан су кетпесін басқа мынау тұрғындарға деп біраз екінші жағалау ретінде қорғау бөгеттері жасалып атыр. Қазір қызыл су қала көшелеріне де жайылып барады. Сондықтан төтенше жағдай қызметі тілсіз жауды тоқтатуға бар күштерін салуда. Сондай-ақ түнде Атбасар маңындағы Покровка ауылына да су кірді. Максимовка ауылы мен аудан орталығындағы тас жолды да су шайып кетті. Ол жерде әлі де көлік қозғалысы шектелген. Қазіргі уақытта қала ішінен еріген суды сору жұмыстары жүріп жатыр. Азаматтық қорғаудың мемлекеттік жүйесінен 400-ден астам адам, 100 техника жұмылдырылған. Тұрғындарды эвакуациялау және үйлер мен нысандарды судан қорғау бойынша барлық іс-шаралар жүргізілуде. Қала ішіне кірген суды мотопомпалардың көмегімен сорып жатырмыз. Бұланды ауданының да жағдайы тұрақсыз. Өткен түні еріген судың көп қиылуына байланысты. Боқсық өзенінің Журавлевка ауылындағы бөлігі арнасынан асты. Үш үй су астында қалып, 9 тұрғын эвакуацияланды. Оның ішінде 1 бала және мүмкіндігі шектеулі 4 адам бар. Екі ауданда да тасқын сумен күресу жұмыстары тәулік бойы жүріп жатыр. Топан судан зардап шеккендердің барлығына шығындар өтеледі. Ол үшін арнайы комиссия құрылған. Комиссия мүшелері жақын арада үйлерді аралап, әр отбасының шығын мөлшерін есептейді. Фариза Асылбекова, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.